Былай ғой, негізі айтайықшы, жаңағы сен айтып отқан сөздерің до конца айтып боласың ба, или айта берейін ба? Айта кетейін. Диана ханым жаңа рекламаға дейінгі сөздерім ғой. Сол айтқан жеріне бардым, жұмыстарыммен кездесемін деді. Сол жерге бардым, одан соң отырған уақытта Диана ханым кішкене бір сөзге келіспей қалған сәттер де болды. Отырған жерде мен бұл кісіге айттым, жеке кездесуге болады ма деген сияқты, кездесеміз ба дегенде, бұл кісі кәдімгідей агрессиямен маған екі рет жоқ деп айтты да. Сол кезде уже кәдімгідей оға дейін сөзге келісіп жатқан, енді көзіме кәдімгідей жас толып қалды да, сонымен мен көз жасым көрсетпей ақ қояйын деп солдан жай ғана тұрып кетіп қалдым, өзімді басып келейін деп. И сонсын арқасынан Айдана жаныма келді. Мен Айданаға бәрін түсіндім, мен барлығын жасап жатырмын ғой. Мен қайтаға қазір білмеймін, қауымен таныстыққа түскелі бері мен өзімді кәдімгідей андай басылып қалғым да. Диана ханым, сыйлаймын, білмеймін, андай ұрыс көбейіп кете ма, бір бірімізді түсінбей кетеміз бе, сондай нәрселер көп болады да. Мінездеріңіз сәйкес келмей жатыр ма? Иә, Диана ханым, андай да, бұл кісінің де бір айтқан сөзі бар да, сол жерде сен мені өзің жылап алып қалдың ғой дегенде ше, ондай болмайды ғой Диана ханым. Или болмаса мен содан кейін, сол нәрсемнен кейін бұл кісі өзінше болып кетті ма деген нәрсе да. Өйткені кездесуге қазір кездесетін уақытта да мен өзім барамын, уже сұрамаймын, алып кетесің ба или мынандай ма демеймін, мен өзім барамын уже қай жаққа бара берейін деп. Просто маған обидно да, Диана ханым, сен өзің жылап алып қалдың дегеннен кейін мен не айтамын?